Шығыс Қазақстандағы Омбы май қапшағай тас жолында ірі көлемдегі балық контрабандасы ұсталды. Балық инспекторлары мен прокурорлар кезекті рейд барысында күдікті газель көлігін тоқтатады. Тексеру барысында көлікке тиелген көксерке, ақтабан, мөңке және шортан тәркіленді. Заңсыз сауланған контрабандалық жүктің көлемі 2 тоннадан асады. Күдіктіде ешқандай құжат болмай шықты. Алдын ала анықталған мәлімет бойынша табиғатқа келген шығынның көлемі 600 мың теңгеден асып отыр. Естеріңізге сала кетейік, бұл Шығыс Қазақстан облысының Зайсан ауданында алғаш рет тіркеліп отырған оқиға емес. Балық инспекторлары өткен жылдың соңында да осындай заңсыз тасымалданған бірнеше көлікті әшкерлеген еді. Күдіктілер ауланған балықтың барлығын көршілес Ресейге саудаламақ болған. Қазіргі уақытта бұл фактіге байланысты қылмыстық іс қозғалып, іс Көкпекті аудандық ішкі істер бөліміне тапсырылды. Олар балықты қайдан алғандарын дәлелдей алған жоқ. Алдын ала анықталған мәлімет бойынша балық заңсыз ауланған.